Е, Аман, тұршы, Аман, Аман. Айбай, басым. Е, Жетел, не болды саған мен үйімде жүріп? Не болды? А, бүгін бас сабаққа баратын екенбіз. Е, Аман. Короче, мына жаңадан келген апай бар ғой, біртүрлі көптеген жителдер жоғалып жатыр ақшаларымен. Осы жаңадан келген апай келгелі. Біздің апай ма? Иә, иә. Қателеспесем, физикадан беретін апайларың біртүрлі көрінеді. Бүкіл жителдер ұрлап жүр ма, бір бәле. Біз одан қорқып жатырмық. Аман, бір нәрсе жасашы. Біздің апай? Сендер неге керексіңдер оған сонда? Білмеймін, мен сенің үйінде отырмын, сол үшін. Так, білмедім, чё да. Апай әлі. Саламатсыз, апай. Тук-тук. Апай, сабаққа бармайсыз ба не? Апай бір нәрсе жазып жүр дейді бізден. Не жасырып жүр екен? Так, жақсы, Жетел, бара бер, өзім анықтаймын. Рахмет. Кітабымыз. Дәптерімізді аламыз. Телефонымызды алайық. Ақша аламыз. Болып кеттік енді. Тоқтаң. Апай ең маңызды емес, маған керек болады. Так, сабаққа барайық енді, апай шыққан кейін. Апай, болыңыз, апай, бірге барайық. Апай, чё за подозрительный, мен кете берейін онда. Онда апай, мен бара беремін сабаққа, сіз өзіңіз келе бересіз. Сабаққа барып барып қосатын боламын, короче, достар. Үнемі неге всегда осы жер қараңғы болады екен, а? Ё-моё, жетіп қалдық па? Айтпақшы, кеше Балди хабарласып, жаңа мектепке ауыстым. Жақсы болды, Балдиде жаңа мектепке ауысыпты, ешкім тиіспейді. Тиісіп жатса, мен баратын шығармын оның мектебіне. Короче, қалайсыңдар, қыздар? О, қалайсың, е? Айзере, қалайсың, жақсысың ба? Қалайсың, брат? Жақсы, не болды? Неменесіңдер, ерте келіп аласыңдар ма, не? Иә, иә, өзім сондаймыз ғой. Бұл апай жүр ғой, прикинь. Тоқта, апай бірден бір нәрсе жасырып жүр деді балалар ше. Анықтау керек оны. Бұл апай бізден бір нәрсе жасырып. Короче, Саламатсың, ана. Саламатсыз, апай. Қалайсың, Әйгерім? Жақсы, өзің. Жақсы, айтпақшы, кеше жазыпсың ғой маған. Иә, иә. Жұмысын орындап келдім. Жұмысын орындап келді. Шықтық та. Апай, мен орындап келдім, міне. Так, так. Тақтаға. Міне, тақтаға жазамын. Так, так. Міне, апай, болдым. Дұрыс па? Еще оңбаған кетіп бар. Менің қызым. Үшеуі дұрыс емес. Жарайды, апай, отыра берейін мен. Бірақ Мына апай бір түрлі ше. Иә, иә, өзім де байқаймын. Жителдердің көбісі осы апайды айтады. Қорқып жүреді, білмеймін неге екенін. Мә, осы апай біздің ауылда тұрады. А, қойшы, базар жоқ, күшті ғой. Кім үй жұмысына дайындалып келді? Аман, шық. Апай, мен бағана ғана шығып қойдым ғой. Ол тақтаға жазу. Ал сен айту. Үйге мен не бердім? А? Көтің қыз бека күттің ба? Не, түсіндің ба, е? Аман, бол деймін. Ё-моё. Апай немене болды? Апай, бір қайталай алсам бола ма? Бопты. Е, Бека, тыныш отырсайшы, ба, е, Бека. Е, білесің ғой оны, немен қызың. Әйгерім кем, мынаны жазып жіберейін ба? Мынаны былай істейсің, міне. Сен бір қайталам деп мың рет қайталайтын сияқтысың ғой. Ой, апай, немене бар әлі? Шығара бердіңіз ба? Ал айтайын, айтайын, айтайын. Дайын емессің, апай. Бұл саған күлетін жағдай емес, Аман. Мына апайға не болған? Күнделігіңді әкел. А, апай, күнделігімді үйде ұмытып кетіппін. Дәптеріңді әкел. Дәптерімді де үйде ұмытып кеттім. Жон, Басымды да ұмытып кеттім, апай. Денеңді ұмытып кетпейсің ба онда? Сен неғып үй жұмысын орындап келмегенсің? Апай, ол орындап келді ғой, Әйгерім. Аяулым, то есть. Аяулым орындап келді ғой. Неменеге ұрысып жатсыз, апай? Оған жағаласпа, ұқтың ба? Апай, ұрыспаңыз аяулымға. Ұрсам, ұрыспайын ба, ұрсам ба, өзім білем. Апайға не болған? Ей, иә, сол ғой. Дәптеріңді әкел. Апай бағанадан бері өзіне келіп Дәптеріңді әкел деймін. Апай. Әйгерім, дәптеріңді әкел. Апай, атын шатастырмаңыз, аяулым. Шатастырмайын ба, шатастырам ба, мен өзім білем. Апай, қуады екен бүгінде. Иә, апай, бағана жетелдір Е, шағында. тыныш отыр. Ай, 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 ай. Болды, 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 апай. Шыбықпен бір-ақ сапқаныңыз артынан. Ауырып қалған жоқ па? Жо, жо, рақ. Жаным. Мына мен Аяулым, жазсай маған кешке телефонын. Күнделігіңді әкел. Е, брат, брат, аяулым. мына не болды? Күнделігіңді бер. Нөміріңді берші. Міне, жазып ал. Е, күнделігіңді бер деймін. Болды. Бер дегенде Апай, мен шығайыншы. шық. Айзеремін ғой мен, жасыл. Бопты, шық. Сенен басқа класста ешкім оқымайтын сияқты. Мен осы жерде тұрып айта берсем бола ма? Болады. Абай Құнанбаевтың Мұхтар Әуезов, Абай Құнанбаев жазған жолын, Абайдың жолын Мұхтар Әуезов жазған. Абайдың 45 қара сөзі бар, 46-шы дегені шығады, иә, апай? Иә, молодец. Саған бүгін 5-5 алдым. Күнделігің. Апай қуады ғой. Болды. Шық дедім. Сабақ біткеннен кейін күтейік енді. Әйгерім. Аяулысың ба, Әйгерімсің ба? Аяулым ғой, апай. Аяулым, күнделігіңді бер. Апай, екі қоймай ақ қойыңызшы, мамам ұрсады. Сен неғып онда үйіңе өсек айтып барасың мамаңа? Апай, шіли өйтіп артық кетпейтін шығарсыз. Артық кетем. Аман сен. Апай, сабақ бітті ғой. Көтеріп тұрғаныма қанша болды, апай? Жіберіңізші болды. Қайта берейікші болды. Бәрі қайтады, екеуің ғана қайтпайсыңдар. Ой, апай, мә. Айт бермейінше қайтпайсыңдар. Жарайды, апай. Абай Құнанбаевтың жолын Мұхтар Әуезов жазған. Абай Құнанбаевтың 45 қара сөзі бар, 46-шы сен шығады. Болды ма? Болды. Бірақ қызың қайтпайды. Ол екі қоймасын деп отыр. Апай, мә, мен айтам. Сен біреуде Абай Құнанбаевтың қара жолында ел бағу туралы, бағу туралы айтылған. Қате. Апай, өтірік, сіз дым білмейсіз ба не? Ойнап айтам, апай, болды, кешіріңіз, шыға берейін мен. Әйгерім, кешке жаз маған. Аяулым, рахма. Әйгерімге беремін. Давай, Бека, братан. Мына апайға не болған бүгін? Ей? Бәрін қайт. Е, сен де апайға не болған деп ойлап тұрсың ба? Бәріміз бізді директорға Аман, шағымданып қой балаларымыз. Ай, деді. ай. Болды, болды. Апай жынданып жүр Мен бүгін. сөйлеспе вообще. Әк, апайға не болды? Түсінбедім, базар жоқ, апай деген қуады екен ғой. Кім қуып жатыр, е? Апай, болды, болды, болды. Ал менің велосипедіме жетелдіріп отырып алады екен. Апай, сіздің машинаңыздан қайтсам бола ма? Болады. О, апайдың машинасына отырып алайық. Апай, машинаңыз қайда? Менің басымда. Апай, сізге не болған? Ал айдаңыз, апай. Күте тұр. А, қазір видео түсірсем, апай ұрсатын сияқты. Болып барып қосатын боламын. Мына бүгін апай таңдаймыз. Сөйлеме. Болды, апай, осы жерден тоқтасаңыз, ары қарай өзім бара саламын ғой. Жаңа билік менікі емес па, иә? Е, бағанағы жедел қашан келіп қойған ба немене? Жүр екен ғана. Ай, ай, апай, не болды сізге? Қап. Велосипедін. Деп сені істеп кетті. Мә, апайды бүгін, достар, түн болғанға дейін күтейік. Енді апайдың үйін аңдып. Апай ұйықтағанға дейін телефонын салып алайық. Апайды андай керек заттарды. Мына апайға ұйықтататын дәрі. Мынау мен дәрі апайға беріп берейін. Апай ұйықтап қалшы. Тук тук тук. Кір. Апай, сізге дәрілер әкелдім. Осы дәрілерді ішіңіз, жақсы боласыз. Не басқаша ғой? Апай ұйықтап қалды. Ей, не машина ма? Ей, енді жетер, кеп. Енді жай апай ұйықтап жатқанда іздейік. Апай ұйықтасын. Мына жақта не бар? Дым жоқ мынаны апайды. Мұнда неменеге? Так, мына не картинкадағы? Ей! Апай! Апай сонда маньяк болып шыққан ба? Адамның бастары еще апай ұрлықшы ақша ұрлайды. Мына жақта не бар? Мына жерде біреуді көріп тұрмын. Ё-моё. Кім бұл? Ой, апай, кешіріңіз, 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 кешіріңіз. Апай, қоя тұрыңызшы, сізге бір нәрсе айтайын. Апай, мынау не? Сіз сонда ақша ұрлап, адам өлтіріп жүрсіз ба? Не, не, не болған сізге, апай? Бұның астында бір маньяк бар. Ол ақша әкелмесең, бұл мені өлтіреді. Адамдар, мен адамдарды осы үйге әкеліп ақшаларын ұрлаймын. Жарайды, апай, мен қазір көріп келейін. Ёптігідік, кетейінші. Е, мынауың қайсысы? Кіріңдер. Мынау кім? Ей, шық, аман, мені өлтіреді. Бері кел. Жоқ, ешкім емес қой. Тағы да біреуді көрсем, мен сені өлтіремін. Бопты, бопты. Е, оңбаған, бұл мен, ал не істейсің? Жібер сен біздің апайды, тағы да не істейтін болсаң. Е, сен қайсың, қазір мен сені жеймін. Жоқ, жей алмайсың. Мә. Ё-моё, немене бәле? Е, маған дым істей алмайсың. Е, тиіспе ол адамның басына. Ай, мынау ма саған? Мә саған. Апай, қашыңыз. Қашыңыз, апай. Бұған енді жоламаңыз. Құлтап тастайық. Болды, апай. Енді сіз менің үйде түней тұрыңыз. Апай, бұл бәрі қалай басталды, маған айтып беріңізші, шығыңызшы. Апай. Бұның бәрі қалай басталған? Бұл мен үйде отырған кезде бұл картинканы өзім істеп қойғам. Ішіне кірсем, ол мені өлтірейін деп тұр. Сол кезде мен ақша берейін ба деген кезде, иә, ақша бермесең, осы бүкіл әлемді құртамын деп маған айтты. Ё-моё, мынау полиция ма? Болды, апай, қорықпаңыз, мен қазір полиция шақырып қоямын. Тез ноутбукты ашайық. Ол полицияны жоқ қылып тастай алады. Мен ең мықты полицияларды шақыратын боламын. Алло, алло. Бұл 102 ма? 102 ма? Полиция, короче, біздің ауылға, оның екінші ауыл, оригинал ауылға. Тез-тез келіңізші, тез-тез. Я, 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 біздің ауылда маньяктар жүр. Я. Дұрыс, я, болды. Болды, апай, оған дейін отыра тұрыңыз. Есікті құлтап қойған, ол келмей тұр. Енді осымен енді ұйықтайтын шығармыз, апай. Бәсе, апайға не болды деп қоямын. Апай, келіңіз, мына диванға отырыңыз. Үлкенсіз ғой, не дегенмен жасыңыз үлкен. Мен мына жерге отыра беремін, иә? Апай, диванға отырыңыз. Мынандай есік бар еді менде. Енді достар, өздерің көрдіңдер бүгінгі күн қалай болғанын. Енді сіздермен осымен мен видеоны аяқтайтын шығармын. Сіздермен болған мен Аман KZ. Видеоны лайктарыңды басыңдар. Алдағы уақытта осындай қызықты видеолар шығатын болады. Қош, сау болыңдар, достар.